Тұлға халық жазушысы елдің мұңын, елдің тізгініне үлкен ықпал етіп, қаншама желтоқсан оқиғасына куәсі болып, қаншама азаматшаларымыз шығарып көмегін жасаған елдің тірегі, жүрегі, білегі десек те қателеспейміз. Мұхтар Шағалин ағамыз рухына арнау күй. Сондықтан бүгінгі күй басы лайықты. Сондықтан мінекей жатқаныңыз жайлы болсын, топырағың торқалы болсын, ізбасарларың бар деп санаңыз болсын.